Елімізде есірткі өндірумен айналысқан азаматтар өмір бойына бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Есірткі жасап шығаратындар мен тасымалдайтындарға қатысты жазаны күшейту туралы заң жобасын мәжіліс депутаттары бірінші оқылымда мақұлдады. Қазақстанда биыл есірткі өндірумен айналысқан 31 заңсыз зертхана анықталған, онда 10 тоннадан астам синтетикалық есірткі тәркіленген екен. Ішкі істер министрлігінің өкілдері жаңа құжатта есірткі өндіру әрекеті есірткі қылмысының аса қауіпті түріне теңестірілетінін мәлімдеді. Депутат Жұлдыз Сүлейменова есірткі саудасын QR-код арқылы қыздыратындар көбейді деп қынжылады. Оған өтсеңіз, синтетикалық есірткі тарататын түрлі мекенжайды көруге болады дейді мәжілісмен. Сондай-ақ, дәріханаларда күмәнді препараттар медициналық емес мақсатта ашық сатылып жатыр дейді мәжіліс депутаты Снежанна Имашева. Тіпті дәріхана сатушысымен нашақор арасында алдын ала келісілген құпия сөз қолданылады дейді депутаттар. Әрі ол ай сайын жаңартылып отырады екен. Күшті әсер ететін заттардың айналымының дағда жағдай осындай, оларға жататын тропикамид, азоттың тотығы, самнол, пригабалин деген тағыда басқа медициналық препараттар қазір тұрғыда әсіресе жастардың арасында көп пайдаланады. Бұл заттарды есірткіге тәуелді адамдар синтетикалық есірткінің әсерін күшейту үшін пайдаланады. Нәтижесінде осы препараттардың медициналық емес айналымдары өсіп кетті.